Биыл құрғақшылыққа байланысты астық бұлтырғыдан әлде қайда төмен болады деген болжам жасалған. Қанша тонна астық жинадық? Екінші маңызды сұрақ. Тоннасы қанша теңгеден экспортталады? Жалпы эксперттердің пікірлерін тыңдасақ, бізде бағаны жасақтау формуласы дұрыс емес. Қазақстандық нарық әлемдік баға факторларын ескере отырып қалыптаспайды. Негізінен Ресей астығының бағасын негізге алады екен. Сонымен бірге үкімет баж салығын енгізеді деген хабар шыққан, әйтеуір енгізбеді. Бір жағында бизнес, оның ішінде бейнет кешкен ауыл адамдары, екінші жағында нан басты тағамының бірі болып табылатын халық тұратын, бейнелеп айтқанда таразы. Бұл таразыда қарақ қалай жасалып отыр? Амангелді Сейтхан зерделеп көрді. Соңғы айда астық 50%-ға, ұн 12-15%-ға өсті. Не техникамызды ала алмаймыз, не солярканымыз жоқ, не газымыз жоқ. Елде орақ науқаны аяқталуға жақын. Қазір 11 миллион тоннадай бидай жиналған. Былтырғыдан 25-30%-ға көп. Бұл ресми дерек бойынша орташа көрсеткіш. Ал кейбір шаруалардың шығыны одан да көп. Мәселен, 25 жылдан бері егінмен айналысатын Әлібек Тоқбаев үшін биыл қиын жылдардың бірі болды. Бұл жылда болып тұр ғой, енді орташа 7-8 центнерден бізге шықты. Былтыр 16 центнерден алған. Табиғи жағдайға байланысты астық аз делік, бірақ ішкі нарықты қамтуға соның жартысынан астамы да жетеді екен. Сонда елде нан мен ұн бағасы неге шарықтап барады? Бірінші сұрыпта ұн 150-200 теңге аралығында сатылады, ал ұн бағасы осы жазда ғана 120-130 теңге деңгейінде болған. Сонымен қатар уәкілетті органдардың жауапсыздығынан біз жанар-жағармайдың, әсіресе дизель отынының жоғары бағасын байқаймыз. Бұл үнемі, дәлірек айтқанда, көктемгі егіс жұмыстары мен егін жинау кезінде орын алып келеді. Бұл ауыл шаруашылық мамандар үшін ең жауапты сәтте қасақана жасалатындай әсер қалдырады. Жанармайды туралы айтатыным, биыл сапасы нашар болды. Парафені көп, біздің күзіміз салқын ғой. Түніміз салқындап, міне, орқа жүріп атқанда түнде шетелден келген техникалар, олар жүрмей қалады. Шаруаларды техника бағасы да қинап тұр. Салих Биджиев отандық комбайндарды пайдаланады. Соңғы 8 жылда оларда 2-3 есе қымбаттаған. 2013 жылы есіл комбайндары 13 миллион теңге тұратын, қазір 38 миллион. Осыдан-ақ астықтың неге қымбаттап жатқанын бағамдасаңыз болады. Ал Қарағандыда 50-ге жуық диқан техника мен тұқымға берілетін субсидияны әлі алмаған. Ерлан Оспанов қолдау қорының порталына күнде телміреді. Жыл аяқталуға жақын, бірақ қаражаттан хабар жоқ. Шаруалар техниканың ақшасын субсидия арқылы қайтарамыз деп үміттенген, көбі несие алды, қазір олар қарызын сұрап жатыр. Енді не істейміз? Осындай мәселелер бидайдың қымбаттауына себеп. Ал елдегі ұн шығаратын диірменшілер нан бағасының өсуін бидай экспортынан көреді. Қазір астық шикізат күйінде сыртқа кетіп жатыр. Салдарынан отандық өндіріс тұралап тұр. Сондықтан бидайды шетелге сатуға баж салығын енгізуді сұрайды. Біздің экономика Қазақстанның көтеріледі, пошлина болса. Бәріне де жақсы болады. Бүкіл Азия біздің астықтарымызда кетіп жатыр. Астықта бізде уже азаятты, оның бағасы да көтеріледі. Бұл ұсынысқа диқандар қарсы. Олар қиналып өсірген өнімін қымбатырақ өткізгісі келеді. Егер баж салығы енгізілсе, сырттан сұраныс азайып, елдегі диірменшілердің айтқаны ғана заң болуы мүмкін. Монополист болғылар келеді. Оның бағасы қымбат. Бізден 93 теңгеден алады да бидайды. Кебекті 90 теңгеден сатады. Егер де бидайға бас салығын салса, онда ұнға да бас салысы керек. Онда жесін ел, халқымыз арзан нанды. Сондықтан бұл өте дұрыс емес. Астық өсірушілер одағының ресми өкілі Евгений Карабановтың сөзінше, биыл өнім аз болғандықтан диқандарды құтқаратын нарық сыртқы сауда. Өйткені экспорттық баға іштегіден жоғары. Ал елде нан мен ұнның қымбаттауын бидай экспортынан көру дұрыс емес. Біз азық-түлік корпорациясына ұсыныс бердік. Экспорттаушылар сыртқа шығаратын өнімнің 10%-ын олар бекіткен бағамен корпорацияға береді. Сол өнімнің өзі де елде ұн мен нан бағасын ұстап тұруға жеткілікті. Ал шаруаларымыз өнімдерін экспортқа тиімді бағамен шығармаса, келесі жылы зардабы көп болуы мүмкін. Алайда астықты экспорттауда биыл мәселе көп, әсіресе Ауғанстанға. Бұл біздің бидайды көп тұтынатын елдердің бірі. Мәселен, былтыр сыртқа сатылған астықтың 40%-ы Ауғанстанға жіберілген. Жыл сайын статистика бойынша біз ол жаққа 2 миллиондай ұн және 1 миллиондай бидай ататымыз. Бірақ енді биыл ондай сандар болмайды. Өйткені ол жақтан банк мәселесі бойынша
ақша мәселесі бойынша қиын болып тұр. Ол жаққа вагондар да бермей отыр, логистика фирма. Өйткені белгісіз, ол жаққа ол мемлекетке кіріп, вагондарымыз артқа қайту енді сондықтан қорқыныш болып тұр. Бірақ ауыл шаруашылығы министрлігі түйін шешіліп, ауған еліне астық жеткізу басталғанын айтты. Сондай Ауғанстанға қарап отырудың қажеті жоқ. Биыл Түркия мен Ираннан сұраныс артты деді. Себебі бидайымыз бұрынғыдан сапалырақ. Жыл сайын орташа есеппен Қазақстан 8 миллион тонна астықты экспортқа шығарады орташа есеппен. Биылғы жылы бұл көрсеткіш, бұл экспорттық потенциалымыз өзіміздің төмендеді. Бірақ биылғы жылдың бір ерекшелігі бізде өндірілген астық бидайының сапасы өте жоғары. 28 және одан жоғары пайыз жаңағыдай клейковина. Сондықтан да әлемдік нарықта да біздің бидай жоғары сұранысқа ие болады деп ойлап отырмыз. Бірақ министрлік мәліметіне экспорттаушылар сене қоймады. Олардың ойынша басты бәсекелесіміз Ресейге төтеп беру қиын. Олардың биыл бидай бітік шықты. Біз солармен қазір енді рынокта арпалысып келе жатырмыз. Өйткені ол жақтың бидайы арзан біздікіне қарағанда. Мысалы, біздің бидай 120 мың болып тұрса, Ресейде 80 мыңға тұр. Оның үстіне қазір Қытайда бізден бидай алуды тоқтатқан. Соңғы рет ол жаққа жіберілген 5 мың вагондай астық әлі шекарада тұр дейді экспорттаушылар. Жақында қайтарылуы мүмкін. Мұндай жағдайда тасымалдаушылар шығынға батып, бір шеті диқандарға да тимек. Ал биылғы маусымда әрең еңсерген диқандар келесі жылға алаңдаулы. Ендігі жылы тұқымның бағасы көтеріледі. Қазір 115 болса, 115 мың болып тұрса да, а тұқым одан екі есе көп болады. Амангел Сейтхан, Апта.